Sözü söyleyin baratkan balık ağından rencip жүрген жерim жоқ сөйлеп жүрген халқымнан аяғында бар жүрек алға қарай талпынған көкейде өскен сұлу сөз біріне бірі артылған қандай жүрек болғанмен белгілі шапқан қарғынан талайыңны көрерсің жігіттер сынап бағымнан елдегі жүрген жақсыны көрмесе көзбен сағынған небірде сұлу сөздер бар мойнынан маржан тағылған осы да бүгін тыңдап қал елге ертең кеткен соң кеш айтпай кетті жүрші деп сөз қылды қанның сыртымнан жыршылықтың мәнісі үгітшісі халықтың сөйлеп жүрген нақылдан болмаса мен арман жоқ бос қалмайық ақылдан шашуымызы жақсы сөз сыбаға болып тартылған ақылды туған азамат бөлініп шықпас халқынан азамат болу қиын-іс бұзылма түзеу қалпыңнан қаш жүйріктің белгісі шапқан сайын жұлқынған ер азамат мұңаяр жарлықсың мал кетсе қайқаңдайды қазанат өкпе бауыр жал кетсе қартайсаң да жастайсың ақылды балаң ер жетсе бірақ сын келтіреді сүйекке ер жеткенде кері кетсе пайдасы тиер туғанға жақсыға дәулет бақыт тисе әмірің күшті құдіреті жоқ нәрседен бар етсе науқастың қайтар райы денесі жүзін кәретсе кәрілік жеңер күн болар бір 80-нің жас өтсе ерлерім сөйледі кесін кешендікпенен көрініп бас тартайын мен неге қызметіммен шелініп сатулы сөзім сірә жоқ сақтанып айтар келіп барды базар кетейін қалмасын қалғым желініп қажы масқара мен жұрға ертелі шапсам кешті тебініп әлеумет халық сөйле деп алқалап алсаң ортаға кетуші едім желініп өнерім үшін сұқтанып сөз бұндаған кемессің әркімнің көріп емініп қызылда тілім сөз тұлға назарың салып солға ағыны келген жиналып тыңдасын достар емініп алқалап келген ағайын сөзімнің болса әуесі бақарда дарақ күлдесе бұтаққа шашатын әуесін жасанға топа кездесе батырлар тартар жебесін айналып атып әр жерде жарадан сақтай денесін егеулі болады көк найза сауыттың сөгері көнесін осы да бүгін сіздерге барды базар кетпесем ардақты туған ағалар әлде не деп мені сөгерсің ей